Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар. Сіздермен бірге Қарағанды жоғары гуманитарлық колледж подкастының алғашқы шығарылымы және де жүргізушілеріңіз мен Тағай Ақтоты Бекқызы, Жігер студенттік парламентінің президенті. Бүгін біз ерекше адамдармен, нағыз еңбек майталмандарымен сұхбаттасамыз. Подкастымыздың тақырыбы қарапайым еңбектің құндылығы, жұмысшы мамандықтардың маңызы. Қонақтарымыз бір үйдің отағасы мен анасы, екі түрлі салада еңбек етіп жүрген кәсіби мамандар, Ақыбай Өмірбай Мағзумұлы және Аршидинова Зехирам Шамшидиновна. Ендеше қонақтарымызбен жақынырақ танысып, сұхбатымызға кезек берейік. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Алдымен өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер, қай өңірденсіздер, қазіргі таңда немен айналысып жүрсіздер? Қарқаралы ауданы Бақты Сапқозы Абыз деген жерде дүниеге келгенмін. Сол жерде мектепті бітірдік. Содан Қарқаралы нөмір 1 қазақ орта мектебінде 9-10 класты сол жерде оқып бітірдік дағы. Одан кейін әскери қатарына кеттік. Әскерден келгеннен кейін сол ауылда механизатор болып жұмыс істедім. 77-тен сол 97-ге дейін істедім ғой. 97-де өкімет құлады. Сапқоздың бәрі тараған кезде мен орман шаруашылығына жұмысқа тұрдым. Бірінші қу орман шаруашылығында істедім. Одан кейін екінші Қарқаралы ұлттық табиғи паркінің бақты орманшылығында орманшы болып жұмыс істедім. Мен 1960 жылы Алматы облысы Ұйғыр ауданының Долаты деген ауылында туылдым. Сосын 77 жылы 10 класты бітіргеннен кейін Теміртауда ағай болды. Сол ағайға келдім да осы жердің Теміртаудың мед колледжіне тапсырдым. Содан 81 жылы бізді оқу бітірдім. Бітіргеннен кейін ол уақыттарда жан-жаққа жібереді. Сондай біз 3 қызды сондай жіберді. Мен сол Бақты Сапқозы, ол уақытта Талды ауданының Бақты ауылына Абыз бөлімшесіне ең бірінші жұмысымды сол медпунктта фельдшер болып бастадым. Бітіргенім фельдшер лечебник дейді, сондай маман. Жақсы, жауаптарыңызға рахмет. Өмірбай Мағзумұлы, осы орман шаруашылығы саласына қалай келдіңіз? Бұл сала сізді несімен баурап алды? Орман шаруашылығына мен келгенде сол 97-те Сапқоз тарағаннан кейін сол орманға жұмысқа тұрдым. Өзі бұрыннан да табиғатты жақсы көретінмін. Сол бірінші қу орманшылығында мемлекеттік инспектор болып жұмыс істедім. Одан кейін Қарқаралы ұлттық паркінде бақты орманшылығында орманшыл болып жұмыс істедім. Рахмет. Ал сіз фельдшерлік мамандыққа қалай келдіңіз? Қиын әрі жауапты сала ғой. Иә, сол Теміртауға келгеннен кейін ақылдасып отырып, осы біраз техникумдар болды, бірақ осы мед училище, ол уақытта мед училище дейді, соны таңдадым. Өзім соған дәрігер болам деп, соның фельдшер лечебник деп, соның несіне тапсырдым. Содан кейін енді ауылда сол фельдшер лечебник бойынша жұмыс істедім енді бұл. Сіздер үшін осы мамандықтардың маңыздылығы неде? Сен жауап бересің бе? Енді ол мамандықтар әрқилы болады ғой. Әрбір мамандықтың өзінің қызығы да болады, қиындығы да болады, жақсы нәрсесі болады, қызықтыратын нәрселері болады. Сол сияқты енді бұнда мен басында Сапқозда механизатор болып жұмыс істедік. Механизатор болып жұмыс істеуде оңай емес сол. Сонда істедім бәленбай жыл. Одан кейін орман шаруашылығына келгеннен кейін бұл сала тіпті бөлек сала. Және бұл орман шаруашылығы менің түсінігім бойынша бұл мамандықты жүрегімен сезіп, сезіммен жұмыс істеу керек. Бұның қызығы да, шыжығы да мол мамандық. Бұл енді анау көктемде тіршіліктің бәрі тіріліп, жер көктеп, құстар ұшып деген сияқты жан-жіктер тіріліп, содан бастап бұл мемлекеттік инспекторлар жаңағы орманшылардың
табиғат қорғайтын адамдардың нағыз жұмысы содан басталады. Содан ала жаздай, содан қыс бітіп келесі көктемге дейін бұл қыс айларында да өздерінің тиісті әртүрлі мониторингтік жұмыстары болады. Мысалы үшін анау жыбырлаған құмырсқадан бастап жыбырлаған тышқан, жүгірген аң, ұшқан құс, осының бәрін қадағалап, бақылап, соларға шама келгенше жағдай жасап деген сияқты күзетіп, ағашымызды, табиғатымызды қорғауға сондай кішкене үлес қосқан сияқтымыз. Рахмет жауабыңызға. Ойыңызбен бөлісіп кетсеңіз. Енді бізді фельдшер мамандығы, бұл фельдшер болу үшін, менің ойымша, сол маманды өзің жақсы көруің керек. Мейірімді болуың керек, ықыластылық болу керек. Сосын ширақ болу керек. Әртүрлі жағдайларда жылдам көмек көрсету, алғашқы көмек көрсету. Сосын қиын жағдайларда тез, тиімді шешім қабылдау керек. Менің маңыздылығы сол адамның бойында жаңағыдай қасиеттер болу керек деп ойлаймын. Тамаша, жауаптарыңызға рахмет. Расымен де әрбір жұмыстың қиыншылығы да, жақсылығы да бар дейді ғой. Осы мамандықтарыңыздың артықшылықтары мен кемшіліктерімен бөлісіп кетсеңіздер. Артықшылығы не деп айтуға болады? Бұл артықшылығы өзіңе сеніп тапсырылған жауапкершілік деп есептеймін, ең бірінші. Содан кейін артықшылығы келешек артымыздағы ұрпақтарға мысал үшін із қалдыру, жаңағы орман шаруашылығының орманды молайту әсіресе, сосын сақтау жөніне үлес қосу, осыларды артықшылық деп есептеймін. Енді бізді фельдшерларда артықшылық деп қалай айтуға болады? Артықшылығы мен қиыншылығы деп тұрсыз ба? Иә. Артықшылығы енді әр жалғыз медицина маман емес, басқа мамандарда өзінің мамандығымен мақтану керек. Мен ойым сондай енді. Біз мысалы өзіміздің, мен әрқашан өзімнің фельдшер болып, елге көмек көрсетіп, кісінің жазып оны, былайша айтқанда, емдеп, сосын соның жемісін көру өте қуанышты. Мені мысалы шақырған жерге барып көмек көрсетем, одан кейін ертеңгілікті қайтадан барам, содан кейін ол балама, үлкен кісіма тәуір болып келе жатқанын көріп, содан керемет бір қуаныш пайда болады. Үйге былайша айтқанда ұшып келем, былайша айтқанда. Енді біз енді ол жерде үлкен дәрігер болған жоқ, отделениеде. Енді врачтың болған жоқ, сосын көп жауапкершілік өзімізде болдым, фельдшерда. Қиыншылықтар көп болды. Қиыншылықтар, мысалы, жаңағы ыстыр тараған кездерде қиыншылық бәрі жерде болды. Кейде халықтың жағдайы ол уақыттарда енді аса не болған жоқ қой. Қазіргідей болған жоқ қой. Қазір енді бәрі бар. Сондай замандар халықтың жағдайы ол уақыттарда енді аса не болған жоқ қой. Қазіргідей болған жоқ қой. Қазір енді бәрі бар. Сондай замандарда кейбір таудан шөп жинап, шөптермен емдеген уақыттарымыз болды. Мысалы, тамағын шаю, ыстығыны түсіру, сондай анық танитын, жақсы танитын, өзімге сенімді болған шөптерді сол жердің кісілермен шығып, тауға шығып, шөптерді жинап кеп, әкеліп, кептіріп, солай емдеген уақыттарымыз болды. Сондай қиыншылықтар болды енді. Сосын жол мәселесі, мысалы, әсіресе аяғы ауыр кісілерді апарғанда алыстау, кейінгі, мысалы, ең жақын емдеу больницалары, соны апарып, аман есен жеткізуіміз,
соның бәрі енді ептеп сондай қиыншылықтар болады енді. Расымен де әрбір саланың қиыншылықтары бар, иә. Ендеше осы мамандықтарыңызда, салаларыңызда болған белгілі бір қызықты оқиғалармен бөлісіп кетсеңіздер, есте қалған. Мен айтсам, мен айтар едім, біздің салада қызықты нәрсе жоқ деп айтар едім енді. Ол ең қуанышты жағдай шығар. Жаңағыдай емдеген кісіміз тәуір болып кетсе, сол қойған диагнозымыз дұрыс шығып, соны жібергенде сол көмегіміз бәрі дұрыс болса, соған қуанып сондай болады. Енді қызықты жағдай деп ондай ештеңе айта алмаймын мен. Қызықты жағдай емес, қызығатын жағдайлар, қызығатын шаруалар көп болады, мысалы үшін. Тамаша, рахмет. Ендеше өздеріңіздің ойларыңызды айтып өтсеңіздер, қызмет барысында сіздерге кәсіби біліктілік маңызды ма, әлде адами фактілер маңызды ма? Қайсысы бірінші орында тұрады? Бірінші орында қашанда адам болғаннан кейін адами факторлар не болады ғой? Бірінші орында тұру керек қой. Бірақ өзіңнің кәсіби нені оны жолда қалдыруға болмайды. Жатсаң да, тұрсаң да, күндіз де, түнде де сол ойлайтын, сол өз мамандығыңның несі болатын біздің жұмыстың уақытында. Қазір енді пенсияға шықтық. Сонда да енді көкейде жүреді сондайлар. Артымыздағы істеп жатқан азаматтарға жақсылық тілейміз сондай. Енді менде солай, менің де пікірім сондай. Енді ол кәсіби мен жаңа адамдық факторлар екеуін бірге алып жүреміз енді. Ол жаңағы кәсіби дегеніміз жаңағыдай көмек көрсету, адамдық дегеніміз жаңағы ол кісілерге біз жаңағы бір ауруға барсақ, или жаңағыдай авария болған жерлерге барғанда зардап шеккендерге жаңағы дұрыс оларға мейірімділік, жақсы сөздерді айтқанның өзі өте көмектеседі. Екеуін бірге алып жүреміз, адамдық қасиеттер мен жаңағы көмек екеуіне. Мен солай деп түсінемін, мен де қате айтпасам. Тамаша, жауаптарыңызбен толықтай келісемін. Жалпы кәсіп пен отбасы арасындағы тепе-теңдікті қалай сақтайсыздар? Екеуіңіз де екі түрлі салада жұмыс істейсіздер, және екі салада бізде уақыт пен күш-жігерді талап етеді. Ойларыңызды айтып өтсеңіздер. Екеуміз енді екі салада болғанменен енді бір семья болғаннан кейін бұл істеп жатқан жұмысына не дейді, жанкүйер боламыз ғой енді. Бұның да несіне неткен сосын істеп жатқан жұмысы нәтижелі болсын деп арасында көмекті көрсетеміз. Енді анау бұрынғы сол совхоздың кезінде мысалы үшін жол жоқ уақыттарда, қысты күні боранда, андай-мындайда ауырған кісілерді, толғатқан кісілерді трактормен апаруға, айтуға, бүйтуге күні түскен уақыттарымыз болды. Ал енді менде айтайын дегенім, мен мысалы ауылда 33 жыл жұмыс істедім бе, сонда кейде күндіз түні жүгіріп жүреміз. 17 қыстақ болды. Қыстақтарды аралап кетеміз. Жалғыз емес, бізде прививка жасаймыз балаларға, үлкендерге, жаңағы қойшыларға, шопандарға, әртүрлі үлкендерге арналған егі сондайларды жүргіземіз. Былайша айтқанда үйді көрмей кетеміз кейде. Сонда бос уақытында келгенде үйді пешімізге от жағып тұрады, если тамақты да істеп қояды. Ал енді одан кейін мынау күре жолдық медициналық құтқару пунктінде жұмыс істедім Матақта. Қарқаралының жолында, Қарағанды Аягөз Бұғаз жолында, сол жерде Матақ деген пункт бар, сонда жұмыс істедім. Онда біз жаңағыдай аварияларға шығамыз,
сосын ДТП дейміз ғой, сондайларға барамыз. Сосын ауырып жатқандар келеді пунктқа жолда. Не болмаса қыстың күндері теплопункт болып та істейміз. Аязда далада қалғандарды алып келіп сол жерде күтеміз, бірге шайымызды береміз, солай. Ол айтайын деп тұрғаным, бұл жерде 15 күн істеп, 15 күн үйде болдым. 15 күн жұмыста болдым. Үйге бармаймыз, сол жерде нетеміз. Соның бәріні түсініп, жаңағыдай көп былай несі бар, көмегі бар енді, поддержка дейді ғой енді. Көмектеспей көр дейді ғой. Көмектеседі, сондай. Жаңағы өзі айтып отыр, действительно, расында қиын замандарда, жол жоқта, қар жоқтарда трактормен апарып, не болмаса кейінен бір жағдай нашарларды машинасымен апарып, көп сондай. Сол жалғыз сол кімнің, жолдасымның, балалардың да көмегінің арқасында осындай жұмыс істедім. Енді әлгі таңертең барып, сағат 9-да барып, сағат 5-те қайтып келетін жұмыс емес, біздікі любой уақытта кетіп қаламыз. Вызовтарға кетіп қаламыз, түнді кетіп қаламыз, таңертең кетіп қаламыз, тура шай ішіп отқанда кетіп қаламыз, мысалы, сондай қиын жағдайлардың бәрінде осылай көп несі болды, көмегі болды. Расымен де қарым-қатынаста құрмет пен сыйластық, түсіністік болса, берік болады деп айтады ғой. Қанша жылдан бері біргесіздер? Уақыт өте келе қарым-қатынастарыңызда не өзгерді? Енді біз семей құрғанымызға 43 жыл болды. Енді өзгерген нәрсе, көп нәрсе ештеңе өзгерген жоқ. Кішкене кәртайғанымыз болмаса, пенсияға шығып, одан басқа өзгеріс жоқ. Қазір сол немерелердің қас-қабағына қарап, солардың жағдайын жасап, қалқайып отырған түріміз бар сол. Тамаша. Өздеріңіздің отбасыларыңыздағы басты құндылықтармен бөлісе кетсеңіздер. Басты құндылықтар енді қазір балаларымыз, енді соларды балаларымыз енді бір ұл, 2 қызымыз бар. 2 қызымыз осы Қарағандыда тұрады. Өздері жоғары оқу орындарын бітіріп, өз мамандықтарымен жұмыс істеп отыр. Ұлымыз да ауылда жоғары оқу орнын бітірген, балалы шағалы бәрі. Енді біз солардың балаларыны, немерелеріне сол өсіріп, өз дұрыс оқуларын бітіріп, жақсы тәрбие берсек, солардың жақсы жетістіктеріне қуанып бірге сөйтсек деп, басты құндылықтар сол ма деп, солай деп түсініп отырмын енді. Тамаша, жауаптарыңызға рахмет. Енді бүгінгі подкастты тыңдап отырған жас тыңдармандарға қандай кеңес берер едіңіздер? Жұмысшы мамандықты таңдауға, еңбекке адал болуға қатысты 1-2 жүрекжарды ой айтсаңыздар. Енді өсіп келе жатқан жастарға не айтамыз? Енді оқып жатқан оқуларын жақсы сапалы білім алып, өздерінің жүректері қалаған мамандықтарымен жұмыс істеп, дендері сау болып, отанымыздың адал, жақсы азаматтары болып, бір кірпіш болып қалансын деп тілейміз. Енді мен де солай тілеймін жастарға. Жалғыз-ақ менің қосатыным, сол мамандық таңдағанда сол мамандығыны сүйе білу керек. Соны құрметтеу керек. Сонда ғана ол жұмысы жемісті болады. Тамаша, жауаптарыңызға рахмет. Сіздерге алғысым шексіз. Бүгінгі подкастта қарапайым еңбек иелерінің үлкен жүректі, жауапты маман екенін тағы бір мәрте түсіндік. Сіздердің шынайы жауаптарыңыз жастарға да, тыңдармандарға да үлкен ой салады деп сенеміз. Құрметті тыңдармандар, сіздермен бірге болған Өмірбай Мағзұмұлы және Зехирам Шәмшидинова.
Мектепке дейінгі тәрбие және оқыту бөлімі студенті Өмірбаев Тафсияның ата-әжесі және де мен жүргізушілеріңіз Тағай Ақтоты Бекқызы. Келесі подкастта кездескенше. Әрине, келген қонақты бос қылып жіберуге болмайды дейді ғой. Біздің Қарағанды жоғары гуманитарлық колледжіміздің атынан сіздерге кішігірім сыйлығымыз бар екен. Құрметті Ақтоғай Өмірбай Мағзұмұлы және Аршидинова Зехирам Шамшидиновна, қарапайым еңбектің құндылығы, жұмысшы мамандықтардың маңызы атты подкастымызға қатысып, өздеріңіздің өмірлік тәжірибелеріңізбен бөліскендеріңіз үшін шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Сіздердің әр сөздеріңіз тыңдарманның жүрегіне жол тауып, адал еңбек пен қарапайым мамандық иелеріне деген құрметті арттыра түсті. Қарапайым еңбек арқылы қоғамға үлес қосып жүрген сіздердей азаматтар нағыз құрметке лайық. Алдағы уақытта да бірге игі бастамаларда жолығамыз деп сенеміз. Ізгі тілекпен Қарағанды жоғары гуманитарлық колледжі. Және де кішігірім үйге барып шай ішесіздер деген мақсатта